Армысыз көрермен, Атамекен бизнес арнасының эфирінде IT әлемінің соңғы жаңалықтары сіздермен бірге мен Ернар Тайжан ендеше бастайық. Инстаграм қосымшасы көптеген жаңа мүмкіндіктерге ие болды. Соның ішінде жаңа 25 фильтр, рилс қысқа роликтерін жасауға арналған құралдар, сонымен бірге жеке фотосуреттер мен бейнелерден стикерлер жасау әдісі. Кейбір фото фильтрлер суреттерге аздаған өзгерістер енгізеді. Мысалы, түсімен реңін түзетеді, ал басқалары оларды түбегейлі өңдеуге мүмкіндік береді. Инстаграм мамандарының айтуынша, енді қолданушыларға өзге фоторедакторларды қолданудың қажеті жоқ. Барлық қажетті құралдар бір алаңда жинақталған. Айта кетейік, платформа ұзақ жылдар бойы суреттерге арналған құралдарды жаңартпаған еді. Сонымен бірге жақында Reels бөлімінде қысқа роликті құралдар санаты да кеңейді. Платформа клиптерді масштабтау, кесу және айналдыру мүмкіндіктерін іске қосады. Ағылшын тілінде сөйлеу синтезаторының 10 түрлі дауысы қосылады. Оқуды жақсарту үшін қаріптер жиынтығы кеңейтіледі. Пайдаланушының жеке галереясымен де Инстаграмды қолжетімді басқа материалдардан да фотосуреттерді немесе бейнелерден стикерлер жасау мүмкіндігі Инстаграмға енгізіледі. Google YouTube-ке арналған жаңа генеративті жасанды интеллект мүмкіндіктерін іске қосады. Бұл адамдарға мәтіндік сипаттамалар мен қарапайым микрофон арқылы музыкалық шығармалар жасауға көмектеседі. Тіпті арнайы жүйе арқылы танымал орындаушылардың стилінде тректерді жазуға мүмкіндік бар. Платформа әкімшілігі жасанды интеллекттің қатысуымен жасалған музыкалық шығармаларға қатысты авторлық құқықтың жаңа нормаларын ескере отырып, инновацияларды дамытады. Жаңа мүмкіндіктердің бірі Dream Track деп аталды. Ол қазірдің өзінде ақш авторларының шағын тобымен сынақтан өтіп жатыр және 9 танымал орындаушының стилінде туындылар жасауға мүмкіндік береді. Дайын жазбалар YouTube Shorts-қа қысқа роликтер бөлімінде жүктеледі. Әлемдегі ең ірі смартфон өндіретін оңтүстік кореялық Samsung ағымдағы жолдың соңына дейін смартфондарына түсетін сұранысты шектен тыс бағалады. Бұл туралы америкалық 9to5 Google корейлік Mail Economic Daily басылымына сілтеме жасап хабарлады. Биылғы жылы компания 310 миллион құрылғы өндіруді жоспарлады, алайда тауарға деген сұраныстың күрт төмендеуінен межеленген құрылғылар саны 30 миллион данаға дейін қысқарды. Компания өз басынан кешіріп жатқан келеңсіз жағдайлар мен серіктестерін хабардар етті. Сонымен бірге Samsung-тың негізгі бәсекелестерінің бірі Apple компаниясы да дәл осындай жағдайға тап болды. Apple ағымдағы жылдың басына жоспарлағандай 220 миллион дана құрылғы өндірмекші болған. Нарық сарапшылары әйгілі iPhone смартфондарының қатары тағы 20 миллион данаға толады деп үміттенеді. Бірақ Стив Джобстың қайтпастығымен көп жетістікке жеткен компания бұл ойдан бас тартуға мәжбүр. Сонымен бізге белгілі технология әлемінің жаңалықтар легі осындай болды. Келесі эфирде кездескенше аман сау болайық.